бақсы, балгер, құмалақшы, жұлдызшы, тәуіп, көріпкел. Дәл қазіргі кезде осылардың жұмысы қызып тұр. Нумерология, парапсихология, космопсихология деген сияқты атаулар дейленіп, халықтың сенімнен шығып, өткенімен болашағынан сыр шертіп жүргендер қаншама. Ақ магиясы мен қара магиясы тағы бар. Біз 2-3 күн бойы бақсы балгерлерді араладық. Болашағымды болжады, келесі жылы үйлену тойымның болатынын айтты. Бірақ мен тұрмыс құрғалы қашан. Енді бірі қолыма мынандай 2 тереуішті ұстаттым. Айтуларынша, менің жолым ашылады және ақшам көбейеді. А мына темірдің маған ақша әкеп беретіне сенесіз бе? Сенбеймін дейсіз, бірақ мынаны қараңыз. Құмалағым ақ сөйлей дейтіндердің басым бөлігі базар маңын жағалайды. Бұл Талдықорғанның атақты арбаты. Адамдар ең көп шоғырланған жер. Келешекке болжам жасайтындарға таңдау өте көп. Кейбірі құмалақпен, енді бірі картамен, керек десеңіз домбыраға да жүгінеді. Қобыз аспабы бақсылардың ең негізгі құралы болғанын тарихтан білеміз. Ал домбырамен болашақта болжайтындарға не дейсіз? Бақсы сымақтардың базар жағалай отыруының жалғыз себебі бар. Тұтынушының көптігі. Мен де көптің бірі болып, бақсыларға алғаш рет баруға бел будым. Не жоғалды? Әңгімені осылайша не жоғалттыңнан бастады. Сақина дей салдым. Студент кезінде ломбардқа өткізгенім болмаса, алтын жоғалтып көрмеппін. Сақинам кім алды? Ер адам алған. Ер адам алды дейсіз? Иә, үйіңе келіп қыдырып келген ер адам. Жас бала алған. Мүмкін келесі жорамалы дұрыс шығар. Бұрын кейін сенің өмірің де жақсы болды. Кейін басында үй астында машина. Әмбе сен бұл жаққа тұрмысқа шықпайсың. Басқа жаққа шығам ба? Басқа облысқа, басқа неге. Барған жеріңе судайсың, балдай батпай боласың ғой. Қорқ. Қай жақтың жігіті? Мүмкін сол жаққа барармын. Көрмеймін ондайлар. Қай жақтікі? Ол енді саған айтайын. Батыс жақ. Батыс жақтық ма? Иә. Алла өзі сәтін салайын деп тұрып. Қашан шығам? Осы биыл емес, келесі жылы енді Алла бұйырса. Келесі жылы шығам ба? Шығасың ғой. Гүлмария апайымыздың жорамалы жаман емес, бірақ батыс емес, көкшенің жігітіне тұрмысқа шыққаныма тура 7 жыл болды. Ал екінші кейіпкерімізді Талдықорған қаласының тұрғындары мен қонақтары жақсы біледі. Аяқ киім сататын дүкендердің дәл ортасында отырғанына талай жыл болды. Балды жақсы ашады деп естідік. Не мұғалімдіктің экономисті бітіргенсіз ба? Кәсіби тұрдым. Мұғалім. Мұғалім. Жұмысында. Бірақ мұғалім жайын істемегенсің ғой дейді. Бір жұмыс өзгеріп бір жаққа барамын деген жолың тұр, бір жерін аламын деген ақшаң тұр, бір документтеріңе десең тұр, мұғалім жайында жұмыс істемегенсің, тағы бір балаңыз болады, жұмыс өзгертемін деген ойыңыз болады, Алматы жақтан хабар аласың, жалпы Талдықорғаннан көшіп кетесің, одан кейін күйеуіңнің аздап баянымен жұмысы болады. Таң қалғаным рас, негізгі мамандығы мұғалім болғанымен мектепте сабақ беріп көрмеппін. Шынымен де өткенді біліп, болашақты болжай алатындар бар болғаныма. Олар жай бір сәйкестіктер көп болады. Мысалға, олар өткен нәрсені жын арқылы, жыннан көмек алу арқылы, мысалға, айту мүмкін. Сіздің қандай атаңыз болған, қандай ата-бабаңыз болғандығы, сіздің үстіңізде қай жерде мен қал барлығын солар арқылы айту мүмкін. Бірақ та жынның көмегі де негізінен бұл ғайыптағы нәрселерге жүрмейді. Олар өтірік айтатындығы туралы аяттар келеді. Олар бұл турасында өтірік айтады, жаңа бақсы кісі және де бұған өтіріктер қосады. Бірақ кейде жаңағындай сәйкестіктер болып қалуы мүмкін. Ол жүзде мысалға бір 10% сәйкестік келуі мүмкін. Оған бола барлығы шын, жаңа осы кісі сондай кереметі бар, тура айтады деп сену ол дұрыс емес нәрсе. Ондай ақиқат сөздерді жындардың бірі алдымен періштелерден ұрлап алып, кейін оны досының яғни балгердің құлағына сыбырлайды. Ал балгерлер сол сөзге өз ойынан жүз өтірік қосып, болашақты білетіндей балашады. Бұхари, Таухид 57.
Қай жылғысың? 88. Жолдасыңның аты кім? Айдос. Ол кісі қай жылғы? 87. Балаңыздың аты кім? Нүрия. Қызымның есімін сұрап алып, баланың аты бес әріптен тұрады дегені тіптен қызық болды. Басқа айтқан жорамалдары жай қарапайым дүние. Дәл осы апайымызға келушілер көп екен. Кезек күтіп, әрең түстім өзіне. Көріпкелдердің арасында ер адамдар да бар. Қазақтың киелі домбырасымен, таспен, керек десеңіз кәдімгі асбұршағымен де болжап береді. Сен қызды көрдің ба, мына Алла тауына екі әйел адам соты қызым. Біреуі сырттан, екінші мына арасынан әйел адам. Сен тірісігін көрім өтіп, қызғанышқа түсіп отыр. Түбі, сен биыл тауызы көтересің, жаманымыз бәрі кетеді, жақсының біледі. Сені сен қызға айтарымын, жолдастырмау керек. Жолдастыру керек. Аштыру керек? Аштыру керек. Ашып бере аласыз? Тыңдасыз, жолды, иә, жолға сенде кедергі шығып тұр. Екі әйел адам тұрды ма, біреуі сырттан екі сарбаз. Сен мына тірісігін көрім өтіп қарағым. Қызғанышқа түсіп. Сен қызға айтарым, тек қана жаңа мен айтқан тілекті қабылдаған соң биыл жылы тауызы көтерерсің, жолыңды арттыру керек, арғы дамытасың. Сүрген қызым қуаныштан қуаныш болды. Сен де мынандай ұстап тұрмайды. Тек қана алла бірге қуаныштан болсын. Кәпішке алып қоямын. Бай, жалпы ставкаларыңыз қанша сіздердің? Құмалақ бойынша ма? Құмалақ, жолашу. Жолашу, құдай бүтін мысалы 7000 өзге түсе, тұрда бар. Жолашу 7000 теңге? Бір өзге түсе бар. 7000 теңгеңіз болса, жолыңызды аштырып алуға болады. Бір байқағанымыз, құмалақшыларға жастар да, кәрілер де келіп жатыр. Соқыр сенімнің жетегімен кетіп жатқандар қаншама. Бірақ басы тәтті болғанымен, аяғы ашты болып аяқталуы да мүмкін. Бір рет барып, айтқаны келген соң, әбден тәуелді бола бастайды. Ең қауіптісі де сол. Біраз уақыт көлігімді сата алмай жүріп едім. Достарым айтты, содан кейін осы бір орыс апа бар. Сумен мәшинеңді аластап береді, сосын көлігімді тексертіп жібересің деп. Осы апаға келіп, мәшинемді аластатып едім. Екі жердің ішіне мәшинемді сатып жібердім. Енді бір осыдан ол бір екі жыл бұрын оқиды. Енді тағы да келіп тұрмын, осы апаға тағы мәшинемді аластатып сатып жіберсем ба деп. Бақсы балгерлерге жүгінетін адамдардың көбінесе жаңағы ішкі жан дүниесімен жұмыс жасап, өзіне жақын адамдармен сырласып, керісінше көмекті туған туысқандарынан немесе жақсы маман психологтарының көмегіне жүгініп, өзіне қажетті ақпаратты сол жерден алып, көмекті мүмкін жағдайлар болып жатса, имамдарға немесе жаңағы қаладағы орналасқан мешіттерге барып, өзіне қажетті ақпаратты алуға болады деп ойлаймын. Кімде кім оған барып бал аштыратын болса, және оған оның айтқаны рас екен деп сенетін болатын болса, онда ол адам пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жеткізген дініне қайшы келген болады, қарсы келген болады. Және бір хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады, кімде кім осы бақсы балгерлерге барып жаңағындай бал аштырса, және соған сенсе, соның айтқанының барлығына, онда ол адамның дұғасы қабыл болмайды. 40 күн, яғни 40 күн дұғасы да намазы да қабыл болмайды дейді. Сондықтан да біз қандай да бір тілек, дұғамыз болса, алдымызда жолымыз ашылуды қалайтын болсақ, тек қана Алладан сұрауымыз керек. Біз үш күн бойы бақсы балгерлерді бақыладық, күніне 2 сағат арбатта жүрдік. Шамамен бір бақсыға 2 сағаттың ішінде 10 шақты адам келді. Бір қызығы, мұнда жабайы саудамен күресіп жүрген полицейлер бір ескерту жасамады. Жетіскенен бақсыларға бармаса анық, онсыз да ақшадан тарыққан қарапайым жұрт қалталарындағы соңғы тиындарын көріпкелдерге беруде. Тек үшінші күні өзіміз учаскелік полицейлерді шақырдық. Бар жоғы 20 минуттың ішінде арбатты жабайы саудадан да, бақсылардан да тазартып шықты. Алайда біршама уақыттан кейін шыққан үннен шыққандай қайта орындарына жайғасты. Тәуіптерге жетіскеннен бармаса анық, күйзеле тығырықтан шығу үшін қандай да бір жол қарастырады. Жақыннан таппаған көмекті сырттан іздеп, ақыры бақсыға орнып жатады.
бұқаралық ақпарат құралдары да сол бақсыларды насихаттап, түрлі шоу бағдарламаларды көрсетеді. Көп жағдайда ішкі жан дүниесінің күйзелісінің жаңағы адамға сеніп барғандықтан қайталап барып, сол адамнан көмек іздеп, ол адамнан жаңағы бір көмек күткендей сол адамға қайта-қайта барып, өзінің проблемасын шешуге тырысады. Ал шын мәнінде ол балгерлердің, тәуіптердің психологиялық, парапсихологиялық тұрғыдан айтатын болсақ, адамдарды гипноз арқылы немесе басқа да алдап арбаудың жолдары арқылы өзіне бағынышты етіп, бір кездейсоқ кезіккен сәйкес келіп қалған ақпараттар арқылы өзіне тартуы мүмкін. Хабарландыруды аша қалсаңыз, қара күшпен өзгенің бақытын бағындырып жүргендердің жарнамасы жер жарып тұр. Оқыған адамның жаны түршігеді. Өздерін ақ пен қара магияның құдіреті санайтындар үшін басқаның бақытын тартып алу түк емес екен. Тек ақсын төлесеңіз болғаны. Біз де бірнешеуіне телефон шалдық. Я уже 15 лет гадаю, мне мать гадала. Поэтому я 10 лет на Арбате сидела, меня все знали. Это я сейчас дома с ногу сломала, сижу, поэтому объявление даю. А так придешь, сама узнаешь, как я тебя могу хвалить. Ну, вроде, кто приходит не раз, приходит по несколько раз узнать. И никто не обижается. Поэтому я себя не хвалю. Сама придешь, сама узнаешь. Гагарина что, где детский мир вниз? Гагарина? 100. 100. Я привязана. Можешь прийти сейчас. Я с утра до вечера дома сидеть. Хорошо, спасибо. Может, я до вечера приду к вам. Ага. Давай, золото, приходи, давай. До свидания. 1000 гаданий, нумерология 2. Нумерология 2, да? Да. А у вас ставка сколько? 2000 рублей. Гадание, да, 2000? Да. Ага. А открыть дорогу, такой у вас сколько стоит? Ну, если открыть дорогу, 10-15-20, надо как-то выходить. Ага, я с камеры приду, что просто вы объяснили сейчас многих людей сейчас. Я вам все покажу, все, они пишут, ага, нет. Тогда завтра приду к вам, ага. Мошенников сейчас. Вот про это мне как раз надо. Сейчас многие обманывают просто, чтобы легким путем деньги зарабатывать. Да. Ага. Тогда я к вам завтра часам 10, можно? Можно, мне прийти. Хорошо, я в 10 придем, мы с оператором, ага? Ага, да, спасибо. Соңғысына ел мақтаған соң бізде бардық қаладағы ең мықтысы осы дейді білгіштер. Потомственный гадалка, парапсихолог. 24 жылдық тәжірибесі бар баба Надя өзіне жарнаманы осылай беріпті. Хабарласып, түсірілімге келістік. Әрі бақсы, әрі емші, адамды оқытат, кетіп қалған күйеуіңізді қайтарып береді. Қарата алмай жүрген жігітіңіз болса, сізге ғашық етеді. Ақ магия, қара магия деген бәленің бәрін біледі. Я, өздеріңіз көріп тұрғандай, бізді қабылдауға дайын емес. Сұхбат беруден үзілді-кесілді бас тартты. Бізге дауыс көтерген соң, қарғысы тимей тұрғанда кетіп қалдық. Бұл атаға да хабарласқанбыз, уақытының жоқтығын айтқан. Бірақ бұл жолы бізді өз іздеп келді. Халық емшісімін деп таңсырды. Арнайы куәлігі де бар. Айтуынша, оның емінен жазылып шыққандар көп. Адамның ішіндегі жынын шығарып, арақ темекіні де қойдыртады екен. Хамет атаның жасы 78-де. Мен де сынап көрейін деп, темекі тартатын танысының барын айтып, суды дұғамен оқып беруін өтіндім. Аз хазатым ахпасым кадвору надзирмин атум сайвару кауми айсадлакум ганным масиду ан харамин ан тарнадуа. Жиырма жыл бойы халықты емдеп жүрген атамыз өкінішке орай дұғаны жатқа білмейді. Жас емеспін дейді. Үш күннен соң танысыма хабарластым, бірақ әдетін әлі қоймапты. Біз кіргелі отырған келесі кейіпкерімізді газеттегі хабарландыру арқылы таптық. Космопсихолог. Айтуынша, жоғары жақпен байланысы бар екен. Ол қандай байланыс? Бірге білейік. Мысли, как слова, не приходят. Эти мысли приходят из космоса.
Біз ойдың қожайыны емеспіз. Жақсы ой ол қуаныш, жаман ой қайғы. Осыны алып тастау үшін мен космоэнипсихологияны оқыдым. Москва, Питер, Украинада болдым. Адамға қасиет берілуі мүмкін, бірақ оны үнемі жетілдіріп отыру керек. Мен бақсы балгер емеспін. Мен ақпараттың бәрін космостан аламын. Маған келген адамға ең бірінші диагностика қоямын. Космостан жауабымды алған соң барып энергетикалық канал ашамын. Байлық, махаббат, жұмыс. Мен біреудің жолын ашпас бұрын өзімде соған сәйкес болуым керек. Жаңа ғана сіздер неге өздеріңіз байып кетпейсіз деп жатырсыз? Отбасымды туғандарымның асыраушысымын. Немеремді Мәскеуде 6 жыл бойы оқыттым. Оның барлығы қыруар ақша. Жасым 70-те. Денсаулыққа деген ешқандай шағым жоқ. Мен өзімді дұрыс жаққа бағыттадым. Все, чакры у вас открыты, каналы тоже открыты. Дінтан ғылымында эзотерикалық ілімдер саласы ғылыми пән ретінде оқытылады. Балгерлер адамның денсаулығы жөнінде ғылыми медицина құралдарын пайдаланбай болжамдар жасайды. Бақсылық парапсихологияның бір саласы ретінде зерттеледі. Мысалы, 1882 жылы Лондон қаласында парапсихологияны жүйелі зерттеудің ұйымы құрылған. Нью-Йоркте халықаралық парапсихологтар ассоциациясы жұмыс жасайды. Ал Наталья Манько болса, дүниежүзілік космогуманизм академиясын тәмамдаған. 20-ға жуық сертификаттары мен дипломы бар. Адамның тағдырын өзгерте алатынына сенімді. Но изменить эту ситуацию можно. Допустим, если ему однозначно быть бомжом, то вы можете изменить, да. Чтобы все хорошо было. Да, если у него есть на это желание, и он придет сюда. Мен адамның өмірін өзгерте аламын. Әрине, ол үшін ниетте болуы керек. Ондай адамдармен шамамен бір айдай жұмыс істеу керек. Мәселен, ішімдікке салынғандар маған көп келеді. Мен оны көрмей-ақ қойдыра аламын. Тіпті менің қабылдауыма келмесе де болады. Тек сау кезінде түскен фото суретті болса болғаны. Маған келген адам міндетті түрде сол дертінен айығып шығады. Менің тәжірибемде сәтсіздік ешқашан болған емес. Ішімдікке салыну ол да бір ауру сияқты ғой. 30 күн бойы мен оны оқимын. Ол үшін шамамен 40 000 теңге аламын. Дуаны үйрену үшін ешқандай шектеу де кедергі де жоқ. Оқуға тыйым салынған ежелгі эзотерикалық кітаптар айналымда еркін сатылып та жатыр. Базардан да ғаламтордан да алуға болады. Қабылдаудың өзі 1000 теңгеден басталса, ем-дом жүргізіп, оқытып, дуалау Талдықорған қаласы бойынша шамамен 50 000 теңге екен. Өзі де тарығып жүрген халыққа шамандар мен экстрасенстердің үлкен зиян келтіріп жатқаны белгілі. Ал оларға құрық болатындай ешқандай заң жоқ. Балгерлік бұны ғайыптағы бір нәрсені айту, яғни көмескі бір нәрсені айту деп аталады. Бұл көмескі нәрсені айту, жалпы, яғни көместі білеу, ол бір Аллаға ғана тән нәрсе. Бұндай мүмкіндікті ешкімге бермегендігі туралы. Бұның бәрі жасырын нәрсе туралы, жасырын нәрсе екендігін Алла Тағала Құран Кәрімде ескертеді. Жаңағы адамның құмалақ ашу болсын, немесе қазіргі замандағы мысалға Құран ашып қойып, қобызбен ойнатып жатады, немесе Құран ашып қойып, және де қамша ұстап отырады. Сондай әртүрлі бір бақсылық жолдар бар. Яғни бұның барлығы сол бәрі бір ағымда, яғни бақсылық жолы. Сондықтан бұны шариғат құптамайды. Бұны жалпы бұл нәрсемен айланысудың өзі харам нәрсе, оны тапқан ақшасы да харам. Ал бұған сенген адамда дұрыс емес. Қазақ халқының ислам дінінен бұрын ғасырлар бойы шаман дінін ұстанғанын тарихтан білуге болады. Бақсылықтың тарихы Қорқыт бабамыздан басталып, Көкше бақсы, Сары Салтық бақсы сияқты көптеген атақты бақсылар арқылы біздің заманымызға дейін жетті. Қазақтың бақсылық өнерін алғаш зерттеп, қағаз бетіне түсіріп, бізге мұра етіп қалдырған ғалымдардың бірі Шоқан Уәлиханов. Қазақ руханиятындағы діннің орны атты еңбегінде қазақтардағы алдын ала болжаушы сәуегейді бақсы дейді. Бақсылар алдын ала болжап айтатын болжамын өздерінің рухы атынан айтады. Бақсылар алдын ала хабар беріп тұратын, болжайтын рухтарын кейіннен келген мұсылман дініне ыңғайластырып, періште деп те атайды. Халық періштенің әулиелігіне сенбесе де, және оны жын деп атаса да, олардың кереметтігіне сенет дегенді жазған. Шоқан Уәлихановтың бақсылық балгерлік туралы еңбегінде рухы бар жотала елдерді елді деп атайды. Олар да бақса, елді өзінің сиқырлық өнерімен адамдарды еліту, ұйыту, бар сана сезімін билеп алушы, өзіне бағындырушы. Елді сөзінің тегі қазіргі тіліміздегі еліту деп анықтама берген. Елді негізінен жанып тұрған оттың жалынының түсіне қарап бал ашады.
жанып тұрған отқа май тастайды. Оларға тән айрықша қасиеттердің бірі емшілік, тәуіпшілік. Сонымен қатар елтілер балгерлік құмалақ ашу сәуегейлікпен де шұғылданған. Шығу тарихы отқа табыну мен шамандықпен тығыз байланысты бақсылардың ерекшелігі сырқат адамдарды сол елдің салт-дәстүрі таным түсінігіне сәйкес психологиялық тәсілмен емдеу деп анықтама берген. Сан көріпкелге келетін болсақ Майқы би. Біздің әгі билердің атасы Майқы би. Осы ең қария кісі екен де, жүзге жақындап қалған кісі екен, хандар кеңесіне келіп отырған кезде, ол кісі көзі ілініп кетіп, қатты қорылдап, ұйықтап кеткен екен, қалып кетіп деді. Соған ханнан ұялған бір жас бидің біреуі ақырын бүйірінен түртіп оятып жібергенде, қап әттеген ай, мені бекер оятқан екесін, мен ұрпағымның келешегі көз алдыма келіп жатыр еді. Сен соны мен бекер ояттың, деп айтты дейтін. Сонда жандағы хан, жарықтық қандай көріп келдікті көрдіңіз, деген кезді айтыпты. Менің ұрпағымның бұдан кейінгі жағдай ауыр болады екен. Қысық көз, шығыстан қысық көз кеп шапқыншылық жасайды екен. Сол кезде менің ұрпағым жерен сақал көз көк адамдардың бауырына барып тығылады екен деген. Бақсы балгерлер жаңағы 17-18 ғасырларда олар көбірек айтылады олар туралы. Иә, тарих қазақтың атақты бақсы балгерлерінің болғанын айтады. Бүгінгі таңда балгерлік, тәуіптік, харам нәрсе десек те, олардың белгілі бір уақытта қоғам үшін қызмет еткен тарихымыздан сызып тастай алмаспыз. Қазақ бақсылары қобызда ойнап, зікір салу арқылы жүйке жүйелеріне әсер ете емдеген. Әрине, бұл іс әркімнің қолынан келе бермейді. Ол үшін үлкен табиғи дарын, қасиет керек шығар. Сананы билеу, сиқырлау тәсілінің барын ғалымдар да жоққа шығармайды. Ал өздерін бақсы, құмалақшы, экстрасенс атап жүргендердің шынымен де сондай қасиеті бар ма деген сауалға бүгінгі хабар жауап берді деп ойлаймыз. Әрине, сену сенбеу әр адамның өз еркінде. Ең бастысы түзу жолдан тайып кетпесеңіз болғаны.